Алматыда Тәжікстанның мәдениет күндері аяқталуға жақын. Екел арасындағы ынтымақтастықты арттыру мақсатында өткізілген іс-шара 4 күнге жалғасқан болатын. Бүгін Алатау дәстүрлі өнер театрында тәжік ағайындардың төл киносы ұсынылып, салт дәстүрден сыр шертер көрме ұйымдастырылды. Мерекелік іс-шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Дәл қазір әріптесім Ұлағат Арғын Алатау дәстүрлі өнер театрында жүр. Бізбен тікелей байланысқа шығып толық ақпар берсе. Ұлағат, сөз өзіңде. Сені тыңдап тұрмыз. Рахмет, әріптестер. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Тәжікстанның мәдени күндерін қорытындылау кеші Алатау дәстүрлі өнер театрында өткізіліп жатыр. Алдымен алматылықтар назарына шағылыспайтын айна деп аталатын тәжік ағайындардың киносы ұсынылды. Режиссердің айтуынша, фильм отбасылық құндылықтарды дәріптейтін драма жанрында түсірілген. Кино Тәжікстанда үлкен сұранысқа ие болған, кинопрокатта қомақты қаржы жинап та үлгерген. Көптің көзайымына айналған дәл осы туындының Алматы төрінде көрсетілу себебі де сол. Тәжікстандық ағайындар сөз арасында біздің елдегі кино саласына да тоқталып, ерекше бағасын берді. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдер арасында Қазақстанның кино саласын жоғары бағалар едім. Тарихи ұлттық сананы қайта жаңғырту мақсатында үлкен еңбек істеліп жатыр. Қазақстандағы актерлік құрам тек осы елге ғана емес, бізде де аса танымал. Жаңа әріптестерімді көріп қуанып жатырмыз. Бүгін сондай-ақ тәжік ағайындардың ұлттық киімдері мен бұйымдары қойылған көрме ұйымдастырылды. Онда жергілікті суретшілердің шығармалары, көркем сурет өнердің туындылары көпшілік назарына ұсынылды. Қызығушылық танытқан кей алматылықтар тәжік ағайындар арнайы келген тақия мен әшекей бұйымдарда сатып та алып жатты. Сондай-ақ көрмедегі суреттер арасынан екі ел президентінің, яғни Қасым-Жомарт Тоқаев пен Тәжікстан президенті Эмомали Рахманның да суреттерін байқап қалдық. Бұл бауырмал елдер арасындағы сан түрлі саланың ынтымақтастықта бекігенін көрсетсе керек. Қазақстан бізді ерекше қарсалды. Кеше Астана қаласында болдық. Ондағы архитектуралық ғимараттар әдемілігімен көз тартады. Алматының әсем табиғаты көз сүйсіндіреді. Мен суретші ретінде өз шығармашылығыма Қазақстаннан шабыт алып оралатын болдым. Қазір тәжікстандық өнерпаздар ұлттық аспапта ән шырқап көпшілікке арнайы концерттік бағдарлама ұсынып жатыр. Дауылпаз қаққан өнерпаздар мен әуелете ән шырқаған тәжікстандық әртістердің өнері көпшілікті таң қалдырмай қоймаған анық. Өзге елдің ерекшеліктері мен ұлттық дәстүрін көрмекке келген алматылықтардың қатары көп болды. Әсем әуен, әуезді ән тыңдаған тұрғындардың көңілі шат-шадыман. Айта кетейік, 1993 жылы алғаш рет Қазақстан мен Тәжікстан арасында дипломатиялық қатынас орнаған еді. Бүгінде екі елдің ынтымақтастығы одан әрі нығайып келе жатыр. Енді алдағы жылы Қазақстанның мәдени күндері Тәжікстанда өткізіледі деген жоспар бар. Әріптестер, мендегі ақпарат осындай болды. Сөз сіздерде. Рахмет, әріптес. Екі ел достығы ұзағынан болады деп сенеміз. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шығып, Тәжікстанның мәдени күндері аясында өтіп жатқан іс-шаралардан ақпар таратқан әріптесім Ұлағат Арғын болатын.